Түбір сөзбенен қосымтаның, қоспа сөздердің, сөз тізбегінің арасындағы кейінгі сестің алдыңғы сеске тәсірі кейінлі тәсір делінеді. Дизатқа твар беруіміз керек. Бұл жерде кейінлі тәсір дегенімізде кейіндегі сөз, кейіндегі сес өзгеріссіз қалады да, айтылған уақытта алдыңғы сес өзгереді. Яғни алдыңғы сесті өзгертеді. Мысалы, азанғы деген сөз бар. Жазылғанда азанғы деп жазылады да, айтылғанда ың менен азанғы. Мысалы, ны сесін ың сесіне айландырады. Не үшін? Алдыңғы сабақларда өтіп едік, дауыслы дауыссыз сеслерді, яғни жасалу орнына қарай, яғни ғ сесі, ғ сесіні өзіне үнлестіріп, ың сесіне үнлестіріп атырыпты. Балығым деген сөзде балық сөзіне тартым қосымтасын қосқан уақытта кейінгі дауыслы сесі алдыңғы балық деген қ үнсіз дауыссыз сесті үнліге ғға айландырып жатыр. Яғни балығым қосылған уақытта бұл жерде үнлесіп, яғни кейінлі тәсір болып атырыпты. Маған бер деген сөз бар, сөз тізбегі бар. Маған бер. Айтқан уақытымызда қос ерлік дауыссыз сес, азанны тіл алды дауыссыз сесті қос ерлік дауыссыз сеске айландырып жатыр. Яғни маған бер деп айтқан уақытта қолданылады, ал жазған уақытта бұл қолданылмайды. Көп уақыт деген сөз бар. Көп уақыт, яғни көп уақыт. Көп уақыт деген сөз бар. Бұл жерде сөз тізбегіндегі уақыт деген қос ерлік у сесі алдыңғы қос ерлік үнсіз дауыссыз сесті көп уақыт үнліге айландырып жатыр. Яғни кейінгі у сөз тізбегінде кейінгі у сесі алдыңғы үнсіз ны сесіне айландырып жатыр. Бұл айтылған уақытта есепке алынады. Бұл да кейінлі тәсір делінеді. Ақ ат дегенді сөзді айтқан уақытта екі сөз тізбегі ақ ат. Ат сөзіндегі дауыслы сесі алдыңғы сөздегі қ, ақ дегендегі қ үнсіз дауыссызды ғ үнліге айландырып атып, үнсізді дауыссыз үн беріп атып, яғни ағат айтқан уақытымызда оны ағат деп айтамыз. Бұл жерде кейінгі ат дегендегі ат сөзі ешқандай өзгеріссіз қалды, һәм өзінен алдыңғы сесті өзгерткені үшін кейінлі тәсір делінеді. 11 сөзінде 11 сөзіндегі б үнлі дауыссызы 11 деп қос ерлік болғаны үшін ны қос ерлік ға 11 айтқан уақытта солай айтамыз. Себу, сеп деген сөз бар, сеп. Сеп үнсіз дауыссызды қосымта қосылған уақытта, яғни харекеттат филінің қосымтасы қосылған дауыслы сес қосылған уақытта п сесін б сесіне айландырады. Бұл жазуда қолданылады. Себу қосымта қосылғанда сеп сөзі себу болып өзгереді. Бұл да кейінлі тәсір делінеді. Көз сал. Бұнда да кейінгі сал дегендегі с үнсіз сесі көз дегенді з үнлі сесті с үнсізге айландырып жатыр. Көз сал деп айтылады. Бұл да кейінлі тәсір делінеді. Дұссыз сөзінде де сыз қосымтасындағы с үнсіз дауыссыз алдыңғы з үнлі дауыслыны үнсізге айландырып жатыр. Яғни айтқан уақытымызда дұссыз деп айтамыз. Бұлардың бәрі кейінлі тәсір делінеді. Сөздің ақыры қ, к, п сеслеріне бітсе, бұнда қ сесі ғ сесіне, к сесі г сесіне, һәм п сесі б сесіне өзгереді, һәм де қосымта қосылғанда бұлар солай сақланып жазылады. Мысалы, ойығы, жүрегі, сынығы, һәм тағы басқа. Бірақ та шақ, құқық, тип, ерік сөздері мұндай өзгеріске ұшырамай, сол тұрсында, қандай қосымта қосылса да, сол тұрсында жазылады. Сөз тізбектеріндегі сөздердің бірінші сөзінің кейіні қ, к,
P seslеріне бітсе, ал екінші сөздің басындағы сес, дауыслы сес, ямаса үнлі дауыссыз сес болса, Q сесі Г сесіне, К сесі Г сесіне, П сесі Б сесіне айланып айтылады да, ал жазғанда бұл есапқа алынбайды. Мысалы, ақ, ағылақ, көп бала, ақ алтын сөздерінде солай айтылады да, ал жазғанда есапқа алынбайды. Сөздің ақыры НК, ыңқ, ырп сеслеріне біткен сөздер, сөздерге дауысты сестен басталған қосымталар қосылса, өзгертілмей жазылады һәм айтылады. Мысалы, көркі, даңқы, таңқы түбір сөзбенен қосымта қосылғанда һәм сөз тізбегіндегі бірнеше сөздерде өзгешеліктер болады да, бұлар бірақ айтылған уақытта есапқа алынады да, жазылған уақытта сол түрінде жаза беріледі. Олар көнбеді, азаңғы, оң ғой сөздерінде де бұнда ны-ғы, м-б, ны-ғы болып естілгеніменен бұл жазуда есапқа алынбайды. Сабақты диққатпенен тыңлаған болсаңыз, өзестіріп алған болсаңыз, осы бойынша тестлер болады. Тестлерді шешіп көресіздер.